қазақ халқы ауыз бірлікте болып, ұйымдасып жұмыс істеуіміз керек, белсенді болуымыз керек. Болмаса біз өзіміз жер шары түгіл, өзімізге де көмектесе алмай ұлт ретінде жоқ боламыз. Сондықтан белсенді болайық, келешекті ойлайық. Бір күнмен, бір тамақпен емес, жағынып, жағымпазданып, келешекті ойлап өмір сүрейік. Ұлы істер атқарайық. Хасен Қожахмет, композитор, саяси күрескер. 1970-1977 жылдары кеңес үкіметіне қарсы шыққаны үшін екі мәрте түрмеге қамалған. 1986 жылғы желтоқсан оқиғасынан кейін тағы да сотталған. Ереуіл атқа ер салмай, таңдаулы жүз ән. Ғасырларға жалғасқан жаңсақтық, қазақ музыкасы қалай космополиттенді, зиялығым, зияндығым секілді кітаптардың авторы. Адамзат қателігі. Адамзаттың негізгі қатесі адам болғалы адамдық қасиетін емес, мына Тәңірдің басқа жан-жануардан ерекшелеп берген адамгершілік руханият қасиеті бар ғой, артықшылығы. Соны дамытпады. Сол хайуаны күйден көп аса алмай қалды. Адамдық өзінің руханиятын, қасиетін арттырудың орнына, дамытудың орнына ана жабайы тағы кезінде қолына ұстаған кеспегі бар ғой, аңды ұрып тамақтататын. Сол кеспекті, келтекті дамытты ғой. Сол қолына ұстаған соқпары аңға сілтеген, бір-біріне сілтеген өздері. Сол қазірде ядролық қару арқалайтын ракеті қайналды. Міне, ал өзінің мұйылдың деңгейі тура сол тағалық күйден аспай, сол өзінде құсайтын жандарды, адамдарды өлтіру. Мысал, қасқыр жемейді ғой. Сол сиыр-сиырды жемейді ғой, өлтірмейді. Солар құрлы болмай, одан да асқан тағалық күйінде адам қалып отыр. Міне, қателігі. Егер адамзат өзінің руханиятын, Тәңір берген адамгершілігін, адамдық қасиетін дамытқанда жағдай мүлде басқаша болар еді. Бұл сол жайтымы қаруын қолына ұстаған кеспекті, келтекті, соқпарын, сойылын дамытты да, міне қазір енді өзінің анасы жер планетасын, ауасын улап, табиғатын улап, талқандап, күйретіп, өзінің тұратын, өзі өскен бесігін талқандап жағдайында келе жатыр мінекей. Және ғасырдан ғасырға бұрын өздерің ғана қарса, енді айттым ғой, жер анасын жоқ қылуға, анасын өлтіруге тақап қалды. Анасын өлтіруге тақап қалды. Мінекей, адамзаттың қателігі. Ал енді мына әрбір жарылған ракета, атылған улы заттар барлығы, улы химикаттар ғой бәрі. Солардың өзінің демалып жұтып отырған ауасы екенін соны ойлануға шамасы жоқ. Әрине оны жайғалық жасап отырған жоқ. Әсіресе мынау байып алып, ақша жинап, басқалардың есебінен түрлі-түрлі әдіспен билікке келіп, сөйтіп халықты қанап отырған, сол байлардың істеп отырғаны бұл, биліктердің істеп отырғаны. Ал неге олар осылай істейді? Өзінің жұтып отырған ауасын, өзінің жеп отырған тамағын улау. Қалай бұл? Сонша ақша жинап байып отырған адамдар билікке келіп, соған миы жетпей ме бұлар деген сұрақ туады. Жайғалы ойлайды, біз емес қой, істеп отырған биліктегілер ғой, олигархтар ғой соны, миллиардерлер ғой соны. Сонша ақша жинауға миы жеткенде біз сияқты ойлай алма солар. Солар ойлау керек еді ғой. Солар дұрыстап басқару керек еді ғой мемлекеттерді. Мынандай соғысқа, қару-жарақ сынауға, улауға, теңіздердің бәрін, жер бәрін улауға, топырақты улауға, өзімізді өзіміз жоқ қылуға бара жатқанымыз солар ойламай ма дейді. Мен айтам, ойламайды олар. Өйткені ақша неғұрлым мол жинаса, солардың миы соғұрлым істемейді. Оны біздің қазақ атамыз айтып өткен. Алтынның буына мас болу дейді оны. Неғұрлым мол байлығы болса жаңағыдай дүние қоңыздығы. Дүние қоңыздыққа жаңағы боқ дүниеге неғұрлым былықса, соғұрлым
ол адамдарды ми істемейді. Жай халық сияқты ойлай ма қалады екен. Қазір қалтаңызға аяқ астына мен 10 миллион доллар салып берейінші. Мына есіктен шыққанда психикаңыз басқа болып шығады. Соғытан біздерді жер шарын апатқа алып барысқан сол байлар биліктегі. Милары дұрыс демейтін психикаға ауырға шалдық қададындар. Мас адамдар ұлашқанда. Алтының буына мас болған. Алтының буына мас болған. Ал енді тоқтататын оны халық шамасы келмейді. Өйткені олар әскері бар, ал ақшасын береді тағы. Кез келген қарсы шыққан адам жойып жібереді, түрмесі бар. Неге айттым деп. Міне мен Украинаға барып 15-ші жыл соғысты зерттеп қайттым. Фашизм анау мен сенген жоқпын. Келісіліп отырып істеп отырған соғыс екенін үйде отырып білдім мен. Өйткені 50 жыл мен саясатпен айналысып білемін, қоғамды зерттеп. Бірақ көзіммен көргім келді. Бардым, тағы да өзімді бұрынғы ойымды жаңағы нақтылап сол көзім жеткізіп қайттым да, адамзат қайда барады деген мақала жаздым. Рахмет Намахан әлім, Ақиқат журналына шығарды, қысқартып болса да, адамзат қайда барады деген. Осы мақаланы мен «Куда идет человечество» деп орысшаға аударып, бүкіл Ресейдегі партияларға, анау атаман қазақтардың атаманы, соларға, Украина, Грузия, Канадаға шейін, Польшадағы орыс тілді газеттерге шейін бәріне жібердім 15 жылы. Қайда бара жатқанымызды айтып, және қалай шығамыз бұл тығырықтан, не істеу керек деген. Мына жолмен біз жер шарын құртамыз, оған дейін қайыртылып, қайыршып, жағы өтіріп қарызын төлеп отырамыз шетелдің. Сөйтіп-сөйтіп құрыймыз, ақыры жер шарын тындырамыз, жоқ қыламыз. Ауасын улап, бәрін жоқ қылуға бара жатырмыз. Оған ана басшылар ойлаймайды оны. Жаңа алтынның буына мас болып жүргендер. Бұның жолы не істеу керек деген. Мен айттым, ата бабаларымыз өзін өзі басқарды ғой. Самоуправление дейді. Жергілікті өзін өзі басқару деген конституциямызда бізде де жазылып тұр. Көп елдер солай басқарып та отыр. Мысалы Ауғанстанда рулар басқарып отыр. Ал жеріне ешқандай жат елді кіргізбей отырған сол мықты ұйымшылдық өте. Е, анау Америкада кіре алмады, орыста кіре алмады, британдықтарды да оған дейін қуып шыққан, әлі де кіре алмай отыр мінекей. Ал Индонезияның жартысы местный самоуправление жергілікті өзін өзі басқарады. Тіпті ақштың өзінде діни ұйымдар бар жабық. Өздерін өздері басқарады, өзін төлейді жаңағы салығын, бірақ ішкі несіне жауатпайды. Томас Джефферсон Американың конституциясының жазушылардың бірі алғашқы. Соны өзі айтқан. Ең жақсы билік халықтың шаруасына неғұрлым аз араласатын билік деген. Ал мына 1917 жылға шейін қазақты ішкісіне ешқандай Россияның несі патшалығы араласпаған. Қылмыстан, административ қылмыс болады ғой, төбелесіп қалды, ұрлақ қойды. Өзінің руларының билері шешіп отырған. Ру болып құнын төлеген біреу кінәлі оқпаса. Түрме деген болмаған. Тек саяси мәселе болса, патшаға отаршылыққа қарсы шыққан. Соларды ғана орыстардың несі ойызной сот дейді, тағы басқа солар тексерген. Өзін өзі басқару болған ғой. Соғықтан неғұрлым мемлекет сендіру керек. А бізде мемлекетті күшейтеміз, мемлекетті бюрократияны күшейткенбіз. Болды. Бюрократтар қаптаған мысалы. Біздің кішкентай Қазақстанда ана үлкен Жапониядан неше есе халқы аз, ал кеңсесінде сонша есе чиновниктер көп. Азғантай бола тұра біз. Сондай масқарашылық. Жаңағыдай жергілікті өзін басқаруды болмасын деп өздеріне әй дейтін халықты басын біріктіретін механизм қалдырмау үшін мына партия дегенді ойлап тауып отыр. Партияны бүгін ашады өздері байлар. Ертең жаба салады. Ол ашқанмен тіркеме қояды. Қазіргі мына біздің заңымыз сияқты болса. Одан кейін ертең тіркесе де сайлаудан өткізбей қояды. Әділетсіз сайлаулар ғой барлығы өтіп жатқан. Қалай депутаттарды тізіммен өткізгісі келеді, солай өткізеді. Олар ол жерге барғанда не айта алады? Және олардың артында руы жоқ, халқы жоқ бұрынғыдай. Бұрын Бұқар жыраулар кімдер ханға қарап қарсы айтқан ғой. Өй деп тұрып. Неге? Өйткені артында халық тұр, руы тұр. А қазіргі депутаттың артында кім тұр? Президент тұр, қол қойып тізіммен өткізген. Ол оған қарсы шығып, ей мынау дұрыс емес деп айта алмайды. Соғықтан жергіліктерден парламент деген қою керек, тоқтату керек. Сайлау деген үкіметтің. Ол өтірік бәрі. Сайлау жаңа жергілікті өзінің адамдары бар ғой. Ру болып отырасың ба, жоқ әлде ауданың мен ақсақалдар басқара ма, тағы белсенділер өздерін халықтың өзі сайлаған.
Өздерінің ішінен өзі сайлау, таңдау керек. Таңдау керек те парламентке оны өкіл қылып жіберу керек. Представительство дейді ғой. Біздің өкіліміз мына кісі. Біз осыған сенеміз. Бізді ұятқа қалдырмайды мына халықты. Деп сондай адамдардың өзі таңдап жіберу керек халық. Сондықтан ол ешқандай партияда болмау керек. Ана жергілікті халық өзі таңдап, мына біздің мінекей адамымыз, біз осыған сенеміз. Бізді ұятқа қалдырса, біз шақырып аламыз, басқасын жібереміз. Деген импичмент деген жұмыс істеу керек. А бізде оның түгі де жоқ. Импичмент деген бізде ғана емес, Американың өзінде де жоқ. Өтірік ойын бар, еврейлердің құрған партиясы ойын бұл. Сондықтан партияны тіркемейді біріншіден, тіркесе сайлауға өткізбейді. Бекер халықты емексітіп әуреге салу. Бәрі халық далада қалады, партияның ойыны Америкада қалады. Республикалық демеумен болдым, 94-те қатыстым сол сайлауларына көмектесіп шақырған права қорғау несімен. Сонда да көрдім, бәрі ойын, имитация. Сондықтан басқаша жүйе жасау керек, нағыз не қанды да өзі сайлайтын әр рудың, әр облыстың дейміз бе қазір ақсақалдар, сөйтіп соған көшу керек. Және қорықпай айтатындай артында экономикасы болу керек. Ол тек қана жергілікті өзін өзі басқару арқылы жасалатын нәрсе. Сонда алпауыт мемлекеттердің соғысы, оны бюджеттерін азайту, тағы бір деген бәрін халық үн қатып отыратын болады. Ал қазір бүкіл әлем үнсіз жатыр ғой, үндей алмайды. Бүкіл билікті алып алған байлар не істегісі келсе соны істейді. Қай жерде соғыс жасағысы келеді, өтірік соғыс жасақ болады, елді үйде ұстап басқару үшін. Ойбай, ана жақтағыдай болып кетпесін бізде де. Деп халық дірілдеп мына көрген бір кесек нанынан айырылып қалармын деп қорқып отырады. Сонымен бұлар апаратқаны апатқа апарады. Апара жатыр мінекей. Бүкіл жер шарын апатқа апара жатыр. Бұл жерде мен ұлт қателігі деп қазаққа ғана айтпас едім, біз түрік әлемін айтар едім мен. Түрік әлемінің жіберген қателігінің зардабы қазір бәріміз шегіп отырмыз. Қазақ та бар, басқасы да бар. Бірінші қателігі Ақсақ Темір кезінде оның алдында Шыңғыс хан несі Шағатай жошы ұлысы болып тұрған кезімізде, оның алдында Хорезм шахтың кезінде, оның ар жағында түрік селжүктер Осман. Біздің шекарамыз түрік әлемі үнді мұхитына шығып жатқан. Анау Иерусалимге шейін барып селжүктер, түріктер басқан, ар жағы Византия Румды басты, мына жағымыз біздің үнді мұхитына шығып жатқан. Әсіресе Хорезм шах кезінде күшейдік. Үргенішті болды ғой Хива жанында сол. Сол Торғай даласынан Хорезм империясы енді үнді мұхитына шығып жатқан. Жарайды, Шыңғыс хан келді, елшілерді өлтірді, бірімен бірі соғысты, екі түрік. Жарайды, Шағатай ұлысына қарады бұл жақ, оңтүстік жақ, тағы да теңізге шығып жаттық. Әмір Темір келіп алды, Шағатайдың билікті алып қойды да, төрелерді ойыншық қып, өзі басқарды. Жарайды, барлас қой өзіміздің түрік. Бірақ шекарамыз шығып жатты. Бүлінген кез мына қазақ хандығы құрылды ғой. Мінекей, Ақордадан екіге бөлеміз деп Шайбани 5-ші ұлы жошының темірлердің ұрпағын қуып туыстары ғой бәрі. Соған барып Ортазияға барды. Біздің мына қазақ хандығымыз деп барып оларды артынан қуып барып тағы соқтық Шайбанилерді. Міне Мұхаммед Шайбани 1510 жылы ар жағынан Әзірбайжаннан оңтүстік қызылбастар пайда болды. Діни секта солар күшеліп Иранды біріктірді басын. Шайбани мен біздің кімдермен Қасым ханмен кіммен соғысты сол жерде. Міне содан бұчыт болып жатқан кезде Мұхаммед Шайбани өлді 1510 жылы. Сол кезде қаржыны қызылбастар кеп, ирандықтар кеп, үнді мұхитына жолымыз жабылды. Енді қазір мұнайымызды да бірдеңемізді де Ресей арқылы батысқа шығарып отырмыз. Салық төлеп тағы да сол мұнайға шыққан үшін. Егер қазір сол кездегідей неміз өтіп жатса, үнді мұхитына шейін шекарамыз ашық тұрса, өзіміз ақ пойызымыз басқа жолдарымыз сол жаққа шейін мұхиттарға шығып, басқа елдермен араласып, саудамыз қызып жатыр еді ғой. Ал оның кейін Ақсақ Темірдің алдында қателігі, оның алдында барды Алтын Ордан екі рет шапты. Екі рет шауып тасталқан шығарды, тоқтамысты шауып Алтын Орда. Одан кейін орыс күшейді. Орыс күшейді. Бартыдағы Түркиядан Баязитті шапты. Баязитті шапты, ана Венаны алайын деп тұрған
Австрияны басып алайын деп тұрған жерінде Баязитті екі түрік империясын талқан қылды Ақсақ Темір. Сондықтан сонан кейін ғана Еуропа басын көтере бастады. Оған шейін Еуропа жоқ болатын, былайша айтқанда. Ал өзімізді өзіміз құрттық мінекей түрік әлемі. Ақсақ Темір барып, Осман империясымен Алтын Орданы бытшыт қылды. Ал ақыры өзі де өлді, Қытайға да бара алмай қалды. Мен содан біз талқан болдық. Екінші талқандалғанымыз жағы мұхитқа, үнді мұхитына жолды тағы өзіміз жаптық. Жошының екі ұлынан тараған Тоқай Темір мен қазақ қандары, жаңа Шайбаниден тараған. Бір-бірімен соғысты да, мінекей ар жағы қызылбастар кеп ирандар жолымызды жапты да тастады мұхитқа. Енді қамауда қалып қалдық біз. Ал жаңа отар болған империяларымыздың, баяғыда мемлекеттердің отар біздің отарымыз болған орыстың, ал Еуропаның, Қытайдың ортасында қамалдық та қалдық бір-бірімізбен соғысамыз деп. Мінекей келешекті ойламау деген. Мінекей түрік әлемінің жаңағы бассыздығы былайша айтқанда. Бассыздығы былайша айтқанда. Бір-бірін тыңдамайтындығы. Тек кек алуды ғана бір-біріне қасық. Бір-біріне ерегесетіні. Өзінің ертең өзіне зиян болатын нәрсені болжай білмейтіндігі. Өзін ұстап сабырлыққа келе алмайтын мінезінен осылай түрік әлемі талқан болып қазір 16 империя құрған түрік әлемі, түрік елі мінекей қазір жеті тілдің әлемдік біреуіне де ілінемей қалдық. Мінекей бізге отар болған орыс, қытай басқалары қазір тілдері әлемдік тіл саналып отыр. Сондай әлжуаз күйге өзімізді өзіміз түсіргеннен кейін мінезіміз ұсақтады. Содан кейін үлкен дұшпандарға жеңе алмайтын болғандықтан соларға жағымпазданып бірден алып күн көрсек деген күйге түстік. Қазақ қандығы болғаннан кейін, қазақ мемлекеті. Қанаған жағындық, мынаған жағындық, жағыну үшін жаңағы өзіңнің туысыңды саттың. Иә, әйтеуір бүгінгі келешекпен емес, бүгінгі шоқып, мына күн көріп қалсам екен деп келешекті ойламай, бүгінгі мен өзім аман қалсам болды, қалғаны беш тиын деген психология пайда болды. Өз қарынын ойлағаны, өз семьясын, өз отбасын. Сондай ұсақ күйге түстік. Глобальный әлемдік тұрғыда атқаруға шамамыз келмей қалған соң, сол өзімізді өзіміз сатылып 37 жылы көріп отырсыздар. Басқа қазақтың өзінің бір ерекшелігі бар. Басқалардан гөрі халық жауы бізден көп шығыпты. Қырғыздар, өзбектер, түркмендер олай біздегідей ұстап бермеген. Ана Мағжанды кімдерді? Әлихандар, сол Сәбит Мұқанов, сол Әбділда Тәжібаев. Солар өздері қаматты. Жала жауып, халық жауы, анау мынау. Не үшін? Ана өзі өзіме тиіспесе екен. Басқа жаққа назарын аударып жіберейін оларды үкіметтің. А мен аман қалайын. Ана әлде менің өлімімді артық жазады. Атағы шығып кетеді. Менің қызметімді алып қояды. Деген кішкене ұсақ түйекке бола қазақ Қырғызда да кетті. Отар болғаннан кейін, орыс отар болғаннан кейін. Сол күйі әлі сақталып қалды. Қазір дәл біздің қоғамда дәл сол. Қайта тіпті жаман болып кетті. Орыстың кезінде коммунизм деді ғой, бірақ социализм қазарма ғой, шын мәнінде тоталитарный. Иә, бірақ соның өзінде жазып қоятын моральдік кодексі, коммунизм құрушының үйтпеу керек, ұрламау керек, бадал болу керек дегенсе. Қазір керісінше әкеңді жау шапса қорса сап деген. Иә, хан талапай отырықшылдар тонады ма, басқалар бұрын орыс тонады, қазір бәрі тонап жатыр. Айқара ашып қойды, өздері қоса тонап жатыр. Енді сол қалай мемлекет боламыз? Сөйтіп тұрып мемлекет құрып жатырмыз. Бұл мемлекет құру емес, бұл құрту. Ұлттың ниеті өзгерді. Бұрын жаңағы бауырмашылық болып, жаңағы ең болғандай адал болу керек, ұрламау керек. Қазір ұрла. Қандай жолмен болса да бай. Әйтеуір байысың болды. Әке шешең тонасаң да, туысың тонасаң да деген психология пайда болды осы 30 жыл капиталистке өттік деген нарықтық экономика деген кезде. Сондай сұмдық пайда болды, масқарашылық. Және оны ұялмайды. Ол енді бұрын отаршылдық еді. Отаршылдықтың зардабында бірін-бірі сату деген өз аман қалу үшін. Иә, аяны мынау сұмдық, мынау әлемдік капиталистік жүйе бар ғой. Америкалық нелер ғой, не деген саудагердің. Алыпсаттар, саудагер. Иә, содан барлығын тек қана ақша ғана қасиетті бұл өмірде. Басқа құндылық жоқ. Деп сайын хайуани, тек қана жем жейтін. Сол арқылы басқаларға үстемдік қылсам деген аңның тағылық жүңгілі заңына көшіп кетті. Адам ниеті бұзылды.
Ал енді халық сол қолдау үшін оны кім байыды? Әрине, биліктің басында отырғандар, отаршылық кезде қарпып қалғандар, солар капиталист болады. Бүкіл халық капиталист боламайды, болғыздырмайды да. Тек қана бірақ үкімет оны есектемей қойып қояды. Ой, сен де байысың. Сен де мен сияқты істер едің қолыңнан келсе деп. Сол халықта, солай екен ау деп, сол халықты өздеріне подельник дейді ғой. деп қойған. Халықта, біз де сөйтеді екенбіз деп, ағын қылмысын қолдауға келген. Ал жиіркенішті нәрсе емес, қолмағайлықпен тонап жатқаны мемлекетті, халықты. Ол дұрыс нәрсе. Біз де сөйтеді қолымыздан келсе, деген жаман пиғыл пайда болды осы 30 жылда мынау. Ал енді Америкада басқа жерде не ғой, капиталистік бұрыннан қалыптасқан, оларда заң бар. Кішкене заңнан қорқады олар. А бізде тасқын су сияқты бөгеп қойған, жібере салғанда опыр-топыр лай-май. Бізде солай болып барады. Капитализмнің түрі сол. Бұл капитализм емес, бұл нағыз қарақшылық кәдімгідей. Сондай қарақшылық және халық соны мен де қарақшылық қашан болар екен деген жаман ниет пайда болды. Ал енді осыны түзейміз деп бір азамат көтерсе бір мәселені. Былай түзеу керек. Соған қарсы болып жүрген адам. Мен де сөйтем, түзейім. Мен де саясатшымын, мен де жақсы болғанды қалайым дейтін адам, ана бірін-бірі көре алмайды. Анау менің бұрын айтып қойды. Не деген оңбаған деп жала жауып жібереді анаған. Газетке жазып жібереді, бірдеңе интернетке жазып жібереді. Сен жеке-жеке жеңе алмайсың. Аналармен ортақ проблеммен сайқасудың орнына бір-бірімен соғысып кетеді ғой. Бірге. То есть ана іс шешілсе екен демейді. Нәтиже болса екен, қоғам түзелсе екен. Жоқ, көрініп қалу. Әртістік. Әртістік. Бір көрініп, ой, бәленше сөйтіп жазған екен. Ай, адам сөйтіп, бүйтіп тастапты, бүйтіп. Ал жүйелі түрде, ақылдасып, кеңесіп бір-бірімен, ұйымдасып, сол мәселемен күресу жоқ бізде. Сондықтан мен нөлде, әрқайсысы нөлден бастағысы келеді де, мен деп, мен. Мен нөлде тұрмыз. Ал бұрынғы тәуелсіздік үшін, ана алашорда былай істепті, программасы мынандай болыпты. Хасен Қожа Ахмет 70-ші жылдары мынандай жазыпты. Ол қайсысы орындалды, қайсысы орындалмады. Давай сол бұлан жалғастырайық. Дегімейді. Мен деп бастайды ғой. Нөлден бастайды ары. Сол нөлде тұрмыз. Ауызбірлік жоқ, қызғаншақтық. Істі аяқына жеткізіп, бұйымдасып, істі атқарудың орнына бір көрініп қалу, әртістік. Соқта мен айтатын ба, қазақ қызға құлап бара жатса да, әртістігін қоймайтын халық екен деп. Сол дақпырт, той жасайды. Не үшін жасайды тойды? Ана өзін мақтату керек. Басқа қасиетімен көріне алмады халыққа. А той жасап, сол жерде, ой, мынау деген бәленше етті, бақты. Ох, марқайып қылды, бітті. Сонда жеңіл-желпі ары қарай болжаймайтын келешегімізді. Бір күндік шоқып қалсақ, жеп қалсақ, сонымен бітті. Болды деп ойлайтын халық. Боп кеттік. Өкінішке орай. Біздің қателік. Қазақты тұсап тұрған қазақтың өзі шын мәнінде. Ұлт бірлігін ойлаудан гөрі іштарлық, қызғаншақтық басым болып тұр бізде. Ал басқана еврейлер, басқа неге дамып кетті? Олар бір-біріне көмектеседі. Елдің көзінше ұрсыса да, ана жаққа барып бір нәрсені жасайды. Өйткені біледі, түбінде біз осылай істесек, біз билейміз барлығын. Біз басым боламыз. Деп ана Библиясында олардың діні солай жазылған. Бүкіл ана дүниеде емес, осы дүниеде әлемді сендер басқарасыңдар. Ауыз бірлік болса. Деп сөйтіп олар жоспарлы түрде баяғыда мында мың жылдаған бойы мында жасап кетір. А біз керісінше бір-бірімізге қарсы шығамыз. Халыққа пайдасы тиетін іс біреу бастап жатса, соны қолдауға, ұйымдасуға ниетіміз жоқ. Бір жағынан тиіп қашып қана жасаймыз. Қойшы, мен үшін ана жасай салады. Екіншіден жаңа қайраткермен дегенде қызғанады, іштарлық. Ана қап, ана сөйтіп айтып қойды ау, анаған халық қол шапалақтап қойды ау, деп соған ауырлық болады ғой бұлар. Сол қызғаншақтық, іштарлық, келешекті ол барлығы келешекті ойламаудан шығады. Мысалы деп тіпті бір кейде композиторлар, ақындар ортасында анау жақсы ән жазып қойса қызғаншақтық болып жатады ғой. Мен ойлаймын ақымақшылық ондай. Өйткені халық үшін жазып отыр. Сен қуануың керек. Құдай оған артық талант беріп қойды. Сен қызғанғанмен оның талантын тартып ала алмайсың. Сен сүйсінуің керек қой. Ұлттық бірлік идеясы жоқ бізде.
Өйткені, мына ұлтқа жақсылық жасаған азамат екен. Ай осыны қолдайық, ай осыны бірге жұмыс жасайық демейді. Онда ұлттық бірлік идеясы жоқ бізде. Әркім тарам-тарам, әрқайсысы айтты ма, әртісі көрініп қалу бір еді. Сонымен істінді деп ойлайды. Олай болмайды, істінбайды олай. Бірігіп жасау керек бірлесіп. Нәтиже болмайды, өйткені қолдамайды сені. Сатып кетеді. Ана сырттан бір өбірдің көрсетсе, сені жамандап мақала жазады, жала жабады неше түрлі. Қашып кетеді басқа ұйымға, біреу күшік-күшік десе кетіп қалады. Міне қайда? Не болса іштарлығы бар, қызғаншақтық. Мен ұлттық бірлік жоқ деп тұрғанымыз ғой. Ұлт боламыз деген идея болмағаннан кейін, әркім жемге алданып кеткеннен кейін ұлт боламайды ешқашан да. Тоз-тоз болып, бүгін ананың отары болады, ертең мынаның отары болады. Ақыры бүкіл елден айырылып, сыған құсап, босып кетеді. Босып кетеді. Менің қателігім. Он үшінші ақпанда бір айдан кейін 50 жыл болады мен алғаш қамалғаныма. Сол ұлттық құқығын қорғап әскерде ұлттық кемсітушілікке қарсы шығам деп. 50 жыл болады алғаш қамалғаныма. Одан кейін жас қазақ ұйымын құрам деп 70-тен 77-ге шейін. 20 мақала таратып оян қазақ оян дедім. 2 жыл кігіп бастап берді өз қазағым. 86-та шықтым тағы да. Басқалар сияқты бұғықпаған жоқпын. Бұрынғы сотталғанымды кігіпте тіркеуде тұрмын. Білет, ай кетем тағы да кетем осы деп біліп тұрып, біле тұра шықтым тағы да. Көп көрмін телевидениеде редактор болып істеп жүрген ол кезде. Жасым 38-де жас емеспін. Көшеге білмей шығады дейтіндей. Бұрын жаңа айттым ғой әскерде, және жас қазақты екі рет қамалған адаммын. Соғыстан шықпай қой құрсын деп жата беруіме де болар еді ғой. Тағы жатқан жоқпын. Тағы шығып, тағы 4 жылға сотталдым. Кешегі қамалғандарды босатында сонда тараймыз деп 18-інде тағы шықтым, 17-сінде ұсталмай кетсем де. Соларды босату үшін бардым алаңға. Жала жауап өзіме. Паштамтты басып аламын деп айтты, темір жолды басып алу керек деп айтты. Деп тағы қазағым сол соттаған куә болып келгендер. Басқа келгеннен кейін 90 ұйымын тағы да ашқан мен. Ал бізді іздегенде ешкім жоқ 90 түрмеде жатқанымызда. Өзіміз босап шыққан соң сол 7 жігіт айтып басымызды қосылып басқалар келген де жоқ. Енді оларға кінәлі жоқ қой, түрмеден шығып кетіп қалды үйлеріне. Тағы да жоқ, Ақтау туралы басқа қалған 8 адам шығарды, тағы бастап ең бірінші Қазақстандағы ұйым оппозициялы 90-ды құрдық, соны басқардым. Содан бері келе жатырмын әлі. Ал менің қателігім Компартияға 22 жасында Жансүгіров ауылында, ауданда, Ақсу ауданында музыка мектебінің директоры қылды мені. 23 жасымда сол лекция оқып жүрдім музыка туралы, дұрыс парасатты музыканы тыңдау керек, елірме музыкаға жоламау керек, адамзатты бұзатын нәрсе, арнайы ойлап шығарылған наркобарондардың заказымен деп. Соларды оқып, лекция оқып жүрдім. Содан кейін сол аудандағылар айтты, коммунистік партияға алу керек активный адамды деп. Мен отаршылдық саясат жағы ұлттық кемсітушілікті әскерде көріп, 7 ай тергеуде болып шыққан, мен неге барамын Компартияға? Бармадым. Солардың қатарына ілініп, халқымды алдап, бақытты, неге кетіп барамыз, коммунизмге кетіп барамыз, орыс халқымен мәңгі доспыз деп айтпадым. Менің қателігім сол шығар. Басқалардай, 250 жыл болды, өз еркімізбен қосылдық деп тойлап жатқан кезде, кандидаттық, докторлық алып жатқан кезде, мен жоқ, одақ емеспіз, отарымыз деп мақала жаздым. Сөйтіп жаңағы орыстардың дүниежүзілік жандарм болуға тырысуы. Халықтарды ассимиляциялау кімдерге қажет? Ұлт мәселесінің тарихи шешімі. Бәрі біз тәуелсіздік алуымыз керек деп, жаңағы құттықтауға қосылмадым мен. Жалпы 250 жыл өз еркімізбен деген қатесін шығардым. Ал менің қателігім сол шығар. Аналар сияқты жемімді жеп қойып, анау құлақты көзді тарихты жауып қойып, солардың айтқан өтірігіне сеніп, жүре беріп, мен де машина алып, мен де сапқыздың директоры, ауданның әкімі болып, райком болып, коммунист болып, кейіннен облысты болып, есі кейіннен приватизация болған кезде соны қарпып, халықтан бөліп алып, өз үлесімді. Қазір ана жерде олигарх болып отырмадым. Сол менің қателігім шығар. Егер қателік десеңіздер, басқа мен білмеймін. Егер айқайлап ұрғандап, жоқ, одақ емес біз отармыз. Күресу керек оян қазақ оян елім деп шыққаным менің қателігім ба? Қателігім емес пе? Енді оны халық өзі шешті.